Ал Екібастұзда балаларға арналған Steam зертханасы ашылды. Онда мектеп жасына дейінгі бүлдіршіндер түрлі ғылымдарды оқып үйренуге мүмкіндік алады. Зертханада оқу 5 бағыт бойынша жүргізіледі. Номер 1-ші балабақша жанынан ашылған орталықта болашақ инженер, ғалымдар мен бағдарлама жасаушылар тәрбиеленеді. STEAM кешенінде 5 бағдарлама бойынша сабақтар жүргізіледі. Жанды және жансыз табиғатпен тәжірибе, лего құрастыру, математикалық даму, роботты техника және мен әлемді жасаймын мультстудиясы. Барлық модульдерді жүйелі жүзеге асыру мақсатында кабинет қажетті құралдармен жабдықталған. Балабақша мамандары да арнайы оқудан өткен. Соның ішінде бүгін сіздерге арнайы дайындап көрсетейік деп отырған ойындарымыз бұл сигапур әдісі бар, алгоритмдер арқылы балалар сөйлем құрастырып үйрену тіл байыптарын дамытыр және ұлттық ойындар арқылы. Бес лимон, я жақсы санымен көкөністер жемістер алдап шығады. На жерде бұл алгоритм арқылы балалар сөйлем құрайды. Настя құрай ғой сөйлем құр. Жылдам жылдам құрдан жатамыз. Менде бір тұйым жоқ. Жөндеу жұмыстарына және зертхананы жабдықтауға жергілікті кәсіпорын көмек көрсеткен. Ал робот техникасы бойынша жиынтықтарды сатып алуға қазынадан 4 миллион теңге бөлінді. Сейчас, если они неправильно задали программу, слово не соберется. И мышка останется голодной. Какой проехали? Уже. И какое слово получилось? Жук. Спасибо, ребята. Вы справились с заданием. Балабақшаға келген құрметті меймандарға экскурсияны балақайлар жүргізді. Олар өздері жасаған ғылыми жобаларында таныстырды. Мне стало интересно, почему город назвали Екібастұз. История нашего города началась с того, как геолог Касым Чымбаев обнаружил в степи уголь. Я обозначил это место двумя кусками соли с размером лошадиную голову. Слово «Екібастұз» так переводится. С казахского языка две головки соли. Бүгінде балабақшада 311 мектеп жасына дейінгі бала білім алып жатыр. Аяулым Рахмужанова, Ертіс Ақпарат, Екібастұз қаласынан.